Бүгін қатты аязға байланысты еліміздің бірқатар өңірлерінде сабақ болған жоқ. Атап айтсақ, Орал қаласы мен Қостанайда 1-ші сыныптан 9-ші сыныпқа дейінгі мектеп оқушылары оқыған жоқ. Қазгидрометтің болжауынша, бұл аймақтарда ауа температурасы -28-29 градусқа дейін төмендеген. Ал астанада 1-ші ауысымдағы 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейінгі оқушылар үшін сондай-ақ 1-ші және 2-ші курс студенттеріне сабақ өткізілген жоқ. Бұл туралы мәлімет Астана әкімдігінің сайтында жарияланды. Айта кетейік, қазір елордада ауа температурасы -30 градусты көрсетіп тұр.